Балық еткен жалықпа сүйретуден балаға деген ұлы Абай бабамыз. Ұстаздың жас ұрпақтың бойына сіңірген үлгі өнеге тәлім тәрбиесі өлшеусіз. Олар жастардың болашағын айқындайды. Ұстаздардың бүгін еккен дәнегі ертеңгі күннің жемісті жеңісті кепілі болмақ. Кәсіби мереке ұстаздар күніне орай біз қаламыздың бірнеше мектептерін аралауды жөн көрдік. Білім ордасының тыныс тіршілігімен танысып, ондағы мұғалімдермен тілдесеміз. Нысанамызға ілінген алғашқы мектеп Абай атындағы нөмірі 3-ші дарынды балаларға мамандандырылған мектеп-интернаты. Олай болса, білім ордасының ішіне кірейік. Біздің облыста 500-ден астам мектеп, 20 мыңнан астам педагог бар. Олардың барлығы ел болашағы жастардың сапалы білім, саналы тәрбие алуларының жолында ерінбей еңбек етіп келеді. Әсіресе қолдарына күні кеше дипломдарын алған жас мамандар сабақтың заман талабына сай болуы үшін, креативті түрде сабақты өткізу үшін түрлі әдіс-тәсілдерді қолданады екен. Осындай мұғалімдердің бірі Абай атындағы дарынды балаларға мамандандырған облыстық мектеп-интернатының ағылшын тілі пәнінің оқытушысы Нұржамал Жанат қызы. Ұстаздың ерекше әдіс тәсілдерімен танысу үшін сабаққа кірейік. Нұржамал Сәбиева 2021 жылы Шоқан Уәлиханов атындағы Көкшетау университетін тәмамдаған. Жас маман қолына дипломын ала сала осы мектепке жұмысқа орналасыпты. Жаста болса 9-11 сынып оқушыларына шет тілін үйретеді. Оларды түрлі олимпиадаларға ұлттық бірыңғай тестілеуге дайындау да Нұржамал Жанатқызына жүктелген. Өзім жас маман болғандықтан қазіргі оқушыларды түсініп, сабақты олардың ыңғайына қарай өткізуге тырысамын, дейді мұғалім. Қазіргі кезде балалар көп технологияларға қызығады. Сол себепті мен Quizlet, Quizzes, Kahoot деген сайттармен жұмыс жасаймын. Және де мен осы әдетте сабақ барысында Venn диаграммасымен көп жұмыс жасаймын. Өйткені бізде мәтінмен жұмыс көп. Сол себепті Venn диаграммасын жиі қолданам. Қазіргі таңда балалар шетелдік фильмдарды қызыға қарайды. Сондықтан да мен балалармен әрдайым осы шетел тіліндегі фильмдарға қызыққан соң кей курстарда фильмдарға назар аударамыз. Сол фильмдарды көріп, сол фильмдармен жалпы шоу жасап, сұрақ-жауап құрастырып, солай сабақты өткіземіз. Ағылшын тілі пәнінде ұстаз бен оқушылар 45 минут бойы тек ағылшынша сөйлеседі екен. Бұл балалардың шет тілін тез меңгеріп кетуіне айтарлықтай септігін тигізеді деген пікірде жас маман. Өйткені балалар өздері сұрап отырады, let's talk in English деп. Сол әрдайым біз таза ағылшын тілінде сөйлеуге тырысамыз. Кей осы ауылды жерлерден келген соң кішкене қиналады оқушылар. Сондықтан әртүрлі методиканы қолданып ағылшынша сөйлеп осы барлық тақырыптарды талқылауға тырысамыз. Мен өзімді болашақта өте көп шәкірті бар, әрдайым құрметті ұстаз ретінде көрім өзімді. Ол үшін әрине аянбай еңбек ету керек. Сол себепті мен көп жұмыс жасаймын. Мұғалім сабақта өзін еркін ұстау керек ең біріншіден. Және де оларға осылай ұрсып, осылай тынышталдырып емес, оларға қызық жағынан көрсету керек. Және де мұғалім өзі ағылшынша таза сөйлеп тұрса, оқушы да оған қызығып, осылай тартылады мұғалімға. Сол себепті кумир ретінде көреді ғой. Кумир демекші, Нұржамал Жанатқызының шет тіліне деген қызығушылығын Бурабай ауданы Қызылағаш ауылындағы Абылайхан атындағы орта мектепте ағылшын тілінен сабақ берген ұстазы Махамбетова Шынар Ғалиқызы оятқан екен. Осы мұғалімнің ағылшынша сөйлегеніне қызығып, өзім де солай еркін, таза сөйлеуді армандап, арманым мақсатқа айналды, дейді Нұржамал. Енді міне өзі де ұстаз болып оқушыларға тәлім тәрбие беріп келеді. Облыста 23 мыңнан аса педагог қызмет етсе, әрқайсысы алдына келген баланың зейінін
ашып, өскелең ұрпаққа сапалы білім беру үшін барын салады. Әрине, әр ұстаздың өзіндік әдіс тәсілі қағидасы бар. Айталық жас мамандар сабақты заманауи, қазіргі оқушылардың талабына сай етіп өткізуге тырысады. Олар сабақ барысында тіпті кино, фильмдерден үзінді көрсетуге де болады деген пікірде. Бастысы тақырып оқушыларға қызықты әрі қонымды болуы тиіс дейді Абай атындағы дарынды балаларға арналған мектеп-интернаттың мұғалімі Ислам Темірбек. Оқушының мұғалімі арасы тығыз болу керек, қатты тығыз болу керек. Оқушының қандай іс-әрекетін жасап атқанын, ол жалпы тек қана мен сабағымды беріп кетіп қалдым емес, оқушы кейіннен де болашаққа қалай қадам басады, соның барлығын мен бағдар беруім керекпін. Ал сабаққа келетін болсам, мен оқушыларға интернетпен және де көптеген сыни ойлау жағынан түсіндіремін. Оқушыны мен сөйлетем, мен көп сөйлемеймін өзім. Мен оқушыны бірінші сөйлетем. Мен картинкалар арқылы жұмыс істетем. Картинканы мысалға бір ұлы дала болатын болса, ұлы далада қандай нәрселер қалыптасты, қандай мәдениет болды, соған жеке тоқталып кетем. Ботай тұрағына келетін болсақ, қола дәуіріндегі ботай тұрағы мысалға. Ботай тұрағының ол неге қатысты? Мысалы, ботай тұрағында не пайда болды, не жасалынды, соларды зерттеп аламын, зерттеп алғаннан кейін соған байланысты картинкалар іздеймін. Картинкаларды іздегеннен кейін мен оқушыларға карта шығарып, оқушыларға көрсетіп қоямын. Осы нәрсені сәйкестендіру керек, және де осы картинкаларды сипаттап беру керек. Оқушы өзі ойланып отырып, бір тұжырымдама айтылады, тұжырымдама айтылғаннан кейін уже оқушының ойлау қабілеті де кругозорында өте мықты болады. Ислам Темірбек 2022 жылы Шоқан Уәлиханов атындағы Көкшетау университетін тарих пәні мұғалімі мамандығы бойынша тамамдаған. Алдыма келген әр оқушыны бауырым ретінде қабылдап, әр қайсына жол табуға тырысамын дейді. Ол оқушы мен ұстаз арасында тығыз достық қарым-қатынас болғаны дұрыс деп санайды. Оқушым ата-анасына айта алмаған сырын маған айтып, менімен сырлас болса, сабаққа деген ынтасы да жақсы болады. Мен үшін алдыма келген әр баланың сабақ үлгерімі ғана емес, адам болып қалыптасуы, қоғамнан өз орнын таба білуі маңызды дейді Ислам Талғатұлы. Біз қорқат едік мұғалімнен. Біз өзіміз оқыған кезде мұғалімнен қатты қорқып, айта алмайтын едік. Біз тоқсақ бірде емес, айта алатын оқушы алда болды. Бірақ кейіннен өзім тұжырымдап, ойлап шығардым. Неліктен мен оқушыларға қатты сөйлеп қорқытам. Одан да өзімді жақындатып, олардың ісін қандай нәрсе болып жатыр екен, қандай нәрсе жасалынып жатыр екен, соны біліп алып, сол оқушыға көмектескім келеді. Біздің мектептің оқушылары өте жақсы, өте тәрбиелі, олай түсінігі өте мол, соны байқадым, осы жұмыс істегелі, соны байқап келе жатырмын. Неліктен олар кәдімгідей айтады ғой, сыйлағанның құлы бол. Мен оларды сыйлап, оларды не істеп тұрмын, егер де олар қатты маған сабақты оқымай келсе, сабағын айтпай келсе, айтатынды айтып, сөзбен айтып, жай ғана сөзбен айтып, оларға түсіндіруге тырысам. Ол оқушылар содан кейін түсіну керек. Айтады, граница болу керек, шекара болу керек, сол шекарадан асып кетпейміз. Ислам Талғатұлы тарих пәнінің мұғалімі болуды 8-ші сыныптан армандап мақсат етіпті. Бұл мамандықты өзім қалап оқығандықтан жақсы көремін дейді. Дегенмен қолына дипломын алып, алғаш мектепке жас маман ретінде келгенде қатты қобалжығанын айтады. Әсіресе сыныпқа кіріп, оқушылардың алдында тұрғанда сабақ қалай өтеді екен, оқушылар мені қалай қабылдайды екен деген ойлар мазалағанын жасырмайды. Ал осы бір жылдай уақытта оқушыларына да, жұмысына да әбден үйреніп алған. Жас маманның алға қойған жоспар мақсаттары да айқын. Мен осы тарих мұғаліміне мектеп кезінен 8-ші сыныптан бастап дайындалдым. 8-ші сыныптан бастап мен өзім тарих мұғаліміне болам, және де оқушыларға үйретем. Сол бастан бастап мен көптеген ғылыми жобалар жаздым, көптеген республикалық сайыстарға қатысып орын алып келдім. Енді сол нәрселерді одан әрі дамытып, ғылыми мақалалар жазып, ғылыми жұмыстарым бар. Алда көре жатасыздар. Оны нақты бір жобаларым бар. Ұстаздық ұлы қызмет. Қазіргі қоғамда оқушылармен жұмыс істеудің оңай еместігін мұғалімдер де мойындайды. Дегенмен ұстаздық жолды таңдап, өз таңдауына адал болып жүрген аяулы мұғалімдердің еңбектері өлшеусіз. Олар өзінің ғана емес, өзгенің де баласын тәрбиелеп, мыңдаған адамның, жалпы қоғамның қалыптасуына үлкен үлес қосып жүр. Өңірдегі 23 мыңнан астам мұғалімнің әрқайсының деңгейі де, білімі де, дәрежесі де, жоспары да сан түрлі. Бірақ оларға ортақ
бір нәрсе, өскелең ұрпаққа саналы білім берсек, еліміздің ертеңі үшін білімді, өнерлі жастарды өсірсек деген киелі ой. Құрметті ұстаздар, осы ойды арқау өтіп жүрген әрқайсыңыздың қажырлы еңбектеріңіз елене берсін. Оның жемісі ретінде ұстаздан озған шәкірттер көп болсын.